қараша айы мәуліт айы. Алланың шапағаты ерекше төккен қасиетті ай. Қайырымды іс жасап жаратқан мейірімді жандар кезекті игі шараны өткізді. Оған мешіт имамдары мұрындық болып, жаяу жүргіншілер үшін мейірімді такси науқаны ұйымдастырылды. Жұма күнінің құрметіне тақырыбын арқау еткен қайырымды жандар қала тұрғындары үшін тегін такси ұйымдастырды. Бұл игі шараны мешіт имамдары мен қызметкерлері, жамағатқа келушілер жүзеге асырды. 25-ке жуық тегін такси кешкі час пик уақытында жаяу жүргіншілерді сұраған мекен жайларына тасымалдады. Қазір иншалла біздер бөлінеміз. Мысалы дек Нұрсұлтан Назарбаев даңғылы мен бір топ кетеді, бір топ май бірінші маршрут жүріп көшесі мен біріне Малайсары Батырға кетеді, екінші Павлодар мөлтек ауданға кетеді. Яғни мақсатымыз енді әрине қолдан келгенге шейін мына жас үлкен болған кісілерді және былай айтқанда не баламен тұрған аналарды жолдан алып кетіп бір кішкене болса да сауап жұмыс істеу. Осыдан бірнеше күн бұрын жауын шашын жауса, күні кеше ақ ұлпа қар жауды. Ауа райы күрт бұзылды, айнала жол үсті көктайғақ. Мәселен, қардың алғашқы жауған күні ауруханаға жарақаттанып түскен адамдардың саны 83-ке жеткен. Сондықтан мұндай шаралар жаяу жүргіншілер үшін аса маңызды. Тегін таксиға жолыққан тұрғындар да дән риза, өз тараптарынан алғыс тілектерін жаудырды. Жұмыстан кеткен қақас, жазылып тұр екен тегін такси деген. Отырған қақас, сіздер екесіздер. Көптен көп сіздерге рахмет енді. Осындай шығып жатқандарыңызға такси мініп бер. Жастар енді жүзге келсін енді. Сіздер рахмет сіздерге осылай. Үйге алып келіңіздер. Мұндай игі іс көпті қуантты. Себебі ауа райының күрт бұзылуына байланысты қала ішінде жаяу жүру, автобусты күту қиынға соқты. Тегін такси Павлодар қаласы бойынша 17:30 және 19:00 аралығында 1,5 сағат көлемінде өтті. Шараға шаһардағы 7 мешіт және Ақсу Екібастұз қалалық мешіттері жамағатымен бірлесе отырып жүзеге асырды. Мейірімді жандар мұндай шаралар әлі де жалғасын табатынын жеткізді. Мөлдір Сағидолла, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.